Қайырлы күн! Бүгін сіздермен көктемгі бау-бақшаны өңдеу, зиянкестер мен ауруларға қарсы міндетті кезеңді жайында айтатын боламыз. Көктемде ағаштарды алғашқы өңдеу жасыл бүршік ашқанға дейін ауа температурасын +4-+5 градус аралығында жүргізген дұрыс. Осы кезеңде манилиоз, парша, шірік және басқа да ауруларға қарсы биологиялық, химиялық өсімдік қорғау құралдарын қолдануға болады. Бақшаны ауру мен зиянкестерден емдеу кезеңдері әр ауру мен зиянкестердің өзінің мерзімімен белсенділік кезеңіне байланысты жүргізіледі. Бір уақытта барлық проблемалардан арылу мүмкін емес. Көктемде бақшаны өңдеу барысында бірнеше факторларды ескерген дұрыс. Ауа райы, өсімдіктің даму кезеңі, зиянкестер мен аурулардың белсенділік кезеңі, сонымен қатар уақытында қабылданған әрекеттер зиянкестер мен ауруларға қарсы процесті мүмкіндігінше тиімді етеді. Зиянкестерге қарсы бақшаны ерте өңдеуге арналған құралдар, ол мыс сульфаты құрамында 24% мыс бар. Ол көк түсті кристалл болып келеді. Мыс сульфаты барлық өсімдіктер мен ауруларға қарсы антисептикалық қасиетке ие және жоғары белсенді органикалық фунгицид. Сонымен қатар топырақта мыс жетіспеушілігі толтыратын микроэлемент қоспасы болып табылады. Мыс сульфаты әртүрлі маусымда әртүрлі мақсатта қолданылады. Мыс сульфаты тамаша антибактерицид қасиеті бар. Саңырау құлақ ауруларының алдын алады, топырақ сапасын жақсартады, өсімдіктерде басқа да қоректі заттардың сіңімділігін арттырады. Қыстайтын дақылдарды дезинфекциялауға болады. Сонымен қатар көктемде топырақты сүртуге дезинфекциялауға болады. Бұл тұқым себуден бір ай бұрын және 5 жылда бір рет жүргізілетін процесс. 3% ерітінді осы мақсат үшін қолданылады. 1 шаршы метрге 10 литр жұмыс ерітіндісі жұмсалады. Касай Дюпонт компаниясынан саңырау құлақтар және бактериялық аурулардың кешенді қорғауға арналған заманауи фунгицид. Мыс сульфатының жеңілдетілген түрі. Бұл фунгицидті барлық вегетациялық кезеңде қолдануға болады. Патогендердің қарсы белсенді қорғаныс түзеді. Ордан препараты өсімдіктердің ауруларының қоздырғыштарының дамуын тежейтін фунгицид. Ордан қызанақ, қияр, картоп, жүзім сияқты дақылдардың өсімдік ауруларына қарсы саңырау құлақ ауруларын емдеуге арналған препарат. Профилактикалық агент ретінде өте тиімді препараттар.